Армардақты ағайын, қайырлы күн, жайық елі. Сіздермен бірге тікелей эфирде танымдық сазды Күн Шуақ бағдарламасы. Бүгінгі күндеріңіз арайлы сәттерге, керемет мүмкіндіктерге толы болсын. Бүгін біз қызықты тақырып төңірегінде әңгіме өрбіткелі отырмыз. Қазір еңбек нарығында үлкен сұраныс туғызып отырған заманауи мамандықтар жетерлік. Соның бірі интернет арқылы өз біліміңді сату, яғни инфобизнес деп аталады. Ендіше осы тақырып бойынша ақпарат беретін бүгінгі студия қонақтарымен таныстырып өтейін. Светлана Зайдолла инфобизнестегі сату саласының эксперті, сонымен қатар Камила Әділова контент-мейкер. Құрметті қонақтар, студияға қош келдіңіздер. Көңіл-күйлеріңіз қалай? Көңілге өте керемет. Бүгін осы студияға келгенімізге өте қуаныштымыз. Көп-көп рахмет. Шынымен осындай студияда, осындай керемет бағдарламада сіздермен жолыққанымызға қуаныштымыз. Тамаша. Енді инфобизнес деп жатырмыз ғой. Көпшілігі инфобизнестің не екенін білсе, көбі білмей жатады. Көбінесе осы инфобизнеспен кейбіреулері миллиондап ақша табып жатыр. Ал біреулері осы сала жөнінде мүлдем хабарсыз. Енді сіздер өздеріңіз осы инфобизнес туралы ақпарат беріп кетсеңіздер, инфобизнес деген не, онымен қалай ақша табуға болады? Жақсы, Назгүл ханым, инфобизнес туралы жалпы айтып кететін болса, қазіргі уақытта енді бизнестің түрін екіге бөліп алып қарайық, қарапайым тілде түсіндіру үшін халыққа. Товар сатуды барлығы біледі, белгілі бір нәрсені ұстап көріп сату халыққа, ол өтімді. Ал инфобизнес дегеніміз бар білімді, қабілетті упаковать етіп, ақпаратты сату бұл жерде. Яғни, мысалы, біздерде репетиторлар болуы мүмкін, ағылшын тілі пәнінің мұғалімдері өздерінің білімдерін курс арқылы сатады. Ал біздерде қасымдағы шәкіртіміз екеуміз өзіміздің осы интернеттегі онлайн саласындағы адамдардың, кәсіпкерлердің бизнесін жүйелеуге, бизнесін упаковать етіп нарыққа шығаруға және өздерінің білімдерін, қабілеттерін сатуға көмектесетін үздік эксперттердің бірі болып табыламыз. Енді менің понятиімда негізінен инфобизнесті көбі жаңағы Светлана ханым айтып кетті ғой, товарка бар, яғни ол белгілі бір затты сатады, сен оны ұстап көре аласың да. Адамдар бұл жерде қателігі инфобизнесті ауа сатады дейді. Яғни жаңа мықты пример келтірді, ағылшын тілі мұғалімі, иә, ол ағылшын тілін сатады. Сен ағылшын тілін ұстап көре алмайсың ғой, бірақ сен ода сөйлейсің, яғни сен ақпаратты аласың. Инфобизнес саласында тап солай, кез келген саланың эксперті болуы мүмкін. Мысалға дәрігер, иә, ол мықты дәрігер, бірақ ол нарықта өзінің жеке бренді қалыптаспаған, ол мықты дәрігер екенін үлкен аудиторияға айта алмайды. Біз сол инфобизнес саласына осы дәрігерді мықты упаковать етіп, еще популяризация жасау арқылы, яғни оның беретін осы денсаулық саласындағы ақпаратын сатуға, және оны жалпы үлкен масштабқа шығаруға көмектесеміз. Менің түсінігімдегі инфобизнес сол. Ең құнды нәрсе өзіңнің біліміңді халыққа жалпы сату үшін ғой. Иә. Получается, жаңағы сен білетін білімді дұрыс жеткізіп, яғни методологиясын құрып, қарапайым халыққа оңай тілде түсінікті болатындай және ең бастысы пайдасын алып келетін білім сату ғой. Қазір интернеттің дамыған заманы, барлық ақпараттар интернетте, жастардан бастап кәрі адамдарға дейін интернетте отырғандықтан, біз барлық бизнестің түрін Инстаграмға, яғни әлеуметтік желіге алып келіп жүргіземіз. Мысалы, әлеуметтік желі арқылы біз өзіміздің услугамызды, яғни айтқанда өзіміздің қабілетімізді сатамыз әлеуметтік желіден. Көптеген кәсіпкерлер қазір өте қажет етеді маркетологтарды. Бизнесін жүйелеп сатылымын арттырғанын қалайды, ал оны қалай жасау керек екенін әрине білмейді. Сондықтан біз секілді инфобизнес мамандарына, яғни сату эксперттеріне, маркетологтарға жүгінеді. Міне, біз сол кәсіпкерлердің бизнесін жүйелеп ақшаларын көбейтіп жатырған кәсіптің бір түрімен айналысамыз деуге де болады. Ал енді осы инфобизнеспен кез келген саланың иелері айналысады ғой, иә? Иә, міндетті түрде. Кез келген саланың, мысалы, мен өзім мұғаліммін, ал мен қазір инфобизнесте сату эксперті болып жүрмін. Бұл жерде ешқандай да жасты да талғамайды, ешқандай да мамандықты талғамайды. Ең бастысы қызығушылығыңыз болса болғаны, ары қарай бұл саланы алып кету өте жеңіл. Енді өздеріңіз жаңа айта кеттіңіз, мен негізгі мұғаліммін дедіңіз. Ал өздеріңіздің негізгі мамандықтарыңыз жөнінде айтып кетіңіздерші. Жақсы, Камила ханым. Мен негізінен осы Батыс Қазақстан облысы Орал қаласының тұрғынымын. Мен қазіргі таңда 4-ші курс студентімін. Студентсіз? Иә, Алматыдағы Алматы технологиялық университетінің 4-ші курс студентімін. Негізінен қазір мен экономист мамандығын оқимын, және мен 2-ші мамандықта оқимын. Ол жерде, яғни мен Ресей экономикалық университетінде Мәскеуде онлайн форматта қос дипломдық бағдарламамен оқып, менеджер управления организации деген мамандыққа оқимын. Негізінен
мен студентпін, қарапайым кезінен, мектеп кезінен, андай, жыл үздігі болған, жанағы жасылам болған, активист болған адамын ғой. И осы инфобизнес саласына негізімен ешқашан келем деп ойлаған жоқпын. Мен өзіме негізі ұйымдастырушылық, сол бағыт ұнайды, яғни мен бұрыннан еріктімін, волонтер болған. Бірақ осы енді барлық случай алып келді инфобизнесқа. Қалай келдіңіз? Осы жөнінде айтып кетсеңіз. Осы жөнінде айтсақ, негізі оның өзі қызық болған. Мен честно айтайын, қазіргі көрермендердің арасында әлі күнге дейін инфобизнеске сенбейтіндер бар. Яғни инфобизнес ол өтірік дейтін. Мен де сол адамдардың қатарында болғам, тура бір жыл бұрын осыдан. Яғни инфобизнес ол өтірік, олар адамдарды алдайды деген. Бірақ енді өзім сол жолдан өткесін, бір жылда мен оның алдында бір общепитта қиналып жұмыс жасағам, студент болғасын. Общепит неге ыңғайлы адамға жұмыс жасау үшін, именно студентке, өйткені жұмыс графигі келеді. Сол маған оңай болды. Сонымен қатар тамақтандырады ғой. Иә, yeah, yeah, жаңағы мысалы сіз барлығыңыз білетін әртүрлі нелер бар, Макдоналдс деген сияқты. Сондай салада істедім, өйткені графигі ыңғайлы деп мен солай санадым. Сөйтіп қиналып жұмыс жасап жүрген кезде өзім бір дамуға белгілі бір шарттар жасап, ана қазіргі 990 теңгелік марафондармен қатысып сөйтіп айналысып жүрген кезде бір таныс қызым университетте осы белсенділер болған, белгілі бір топ продюсер бар Қазақстанда, сол кісінің ассистенті болып жұмыс істеп жүр. И мен просто жазам инстаграмда, маған жұмыс болса айтыңызшы деп, бірақ бір ай хабар болмайды. И бір айдан кейін ол өзінің сторисіне салады, менің орныма көмекші ассистент керек деп. Мен білмеймін, ол кезде қатты қорқыныш болды. Бірақ енді жаздым, мен барып көрейінші, собеседованияға барып. И вот мен инфобизнесте, вообще инфобизнестің и әрпін білмеген адам болдым. Негізі вообще сенбейтін хейтерлер болады ғой, вот самый негативщик мен болған. Содан әйтеуір собеседованияға барып, екі собеседованияда өтіп, әйтеуір екі аптадан кейін сол жаққа жұмысқа кірсем, сол сфераға кірінде ештеңе түсінбеймін ғой. Енді ассистент деген ол адамның оң қолы, яғни белгілі бір басшының кез келген нәрсе. Ал ойланшы, ол топ продюсер Қазақстан нарығын шулатып жүрген адамды, и мен ештеңе білмеймін. Солай инфобизнесқа келдім, басында екі ай вообще ештеңе түсінбейтінмін мен. Қайда жүрмін деп ойлаған шығарсыз. Қайда жүрмін, қайда түстім, ол енді Алматыда ғой. Вообще ешқандай сөздің мағынасын түспеймін, сөйтіп как-то уже ол сол ортаға түскеннен кейін іздене бастайсың. Иә, іздене бастайсың, сосын оқып бастадым, сосын одан да үлкен компанияға жұмысқа шақырды. Сол жерде өзімнің айналамда, негізі біз Светлана ханыммен бір организацияда жұмыс жасағанбыз, яғни мен ол жерде ұйымдастырушы ивент менеджер болдым, Светлана ханым куратор болды. Сол кезде біз Алматыдан танысып тұрмыз, содан кейін бірге жұмыс жасап жүрдік, бірақ ол кісі уже белгілі бір дәрежеге жеткен, мен бірақ инфобизнес әлі енді тай-тай басып келе жатқан кезім. Сосын енді сол жақта жұмыс жасап жүрген кезде білім алып, ізденіп бастадым, тәжірибе жинадым. Сосын Светлана ханымнан оқыдым. Бір айлық оқытуын оқығаннан кейін осы қазір соңғы үш айда белгілі бір дәрежеге жетіп, табысқа шығып, адамдарға негізі өмірдің оңай екенін, просто білім алып, әрекет жасау керек екенін түсіндіргім келетін эксперттердің бірімін ғой. Вот осылай келген мен инфобизнесқа. Керемет. Светлана, енді өзіңіз туралы да айта кетсеңіз. Өзім туралы айтып кетейін. Я мен де негізінде педагог, мұғалім, ағылшын тілі пәнінен сабақ берген, 5 жыл жарымдық тәжірибем бар. Алматы қаласындағы Қазақ ұлттық қыздар педагогикалық университетін тәмамдаған. Және де ол жақтан оқу бітіріп келгеннен кейін мұғалімдік өзіме қатты ұнайтын. Балалармен жұмыс жасау маған жүрегіме жақын болған болатын. Бірақ та енді өздеріңіз білесіздер, қазір мұғалімдерге оңай емес. Олар қағаз жазады, қағаздары өте көп, жұмысы да көп деген секілді, жалақысы да енді ондай көп емес, бірақ жұмысы көп. Солай жүрген кезде мен өзіме жаңағы әлеуметтік желі арқылы рекламалардан, жарнамадан көрген болатынмын. Осында инфобизнес саласының дамып жатырғанын, және де өзімізден жасы кіші 18-19-дағы жастардың инфобизнес саласына келіп бірнеше миллиондар тауып, ата-анасына қолғабыс көрсетіп, өздерінің өмірлерін өздері жасап жатырғанын көре отырып, менде үлкен қызығушылық пайда болды. Даже депрессияға түсіп кеттім десе де болады, жасап жүрген жұмысымнан өзім қызығушылықпен қарамай, жұмысым ұнамай, аяқ астынан шала бүліндім. Сөйтіп жүріп, рекламаны көре отырып, рекламадан өзімнің бір өзіме керек нәрсені тапқандай болып, рисковать етіп, аяқ астынан ата-анамның рұқсатын алып, Алматы қаласына кеткен болатынмын. Осы инфобизнесті өз көзіммен зерттеп, өз қолыммен ұстап, сезініп көрейінші. Енді Алматы қаласында білесіздер, инфобизнестің нағыз қызу дамып жатырған қаласы, мегаполис қала, Орал қаласында ол кезде әлі түсінік болған жоқ. Болса да бірен-саран ғана адамдар көбісі түсінбейтін мен инфобизнес туралы айтқан кезде.
Алматы қаласына барып, білімімді шыңдап, өзіме керекті білімді алып, шыны керек мен инфобизнес саласына келу үшін жай ғана қазір инфо-цыгандар қаптап кеткен деп айтады. Инфо-цыган деген кім? Ол 990 теңгенің арзан марафондарын алып, арзан-арзан курстарды оқып алып, өзін қымбатқа сататын адамдарды инфо-цыган деп айтады жалпы. Мен сол инфо-цыган болмайыншы деп барынша бірнеше миллиондарды білім алуыма жұмсаған болатынмын. Инфобизнес саласына мықтап тұрып кірісіп, енді өзім педагог болғаннан кейін маған сөйлеу ешқандай да қиындық келтірмейді. Сол себепті оқып, дамып, зерттеп, шыны керек 9 айдың ішінде 5 миллион жарымдық табысқа шыққан болатынмын. Қарапайым ауыл мектебінде 170 мың жалақы алып жүрген мұғалімге алғашқыда 2 миллион табыс кіргізген кезде мен өзім көзіме сенбегем. Ондай үлкен ақшаны қабылдау маған қиын болды басында. Сондықтан да қиын болғаннан кейін біздің мышлениеміз ондай ақшаны қабылдауға үйренбегеннен кейін мен 2 миллионды бірден жұмсап жіберген ғой. И қазір енді 9 ай болды осы салада жүргеніме, өзімді дамытып, одан әрмен ізденісте жүріп, мінекей осындай Камила секілді шәкірттер тәрбиелеп, оқытып, өздерімнің артымнан ілестіріп, оларға да үйретіп, мен нарықта мықтап тұрып, орын алатындай инфобизнестің үздіктері атанып жатырған жайымыз бар. Солай. Енді осы инфобизнестің арқасында сіздің шәкірттеріңіз бар ма? Өзінің кәсібін іргерілетіп, үлкен жетістікке жеткен шәкірттеріңізді? Әрине, әрине. Мен негізінде Алматы қаласында офлайн форматта бірнеше шәкірттерді оқытқам. Қазіргі уақытта шыны керек 30-ға жуық шәкіртім бар. Жеке өзімнен сабақ алған шәкірттер. Алматы қаласында оқу орталығын ашқан шәкіртім бар. Өзінің 4 Алматы қаласынан 4 өзінің оқу орталығын ашқан және де айына кемінде 6-7 миллион кіргізіп отырады өзінің оқу орталықтары арқылы. Ол оқу орталықтарына маған маркетингті қалай кірістіремін және де әлеуметтік желіге өзімнің оқу орталығымды қалай жарнамалап шығарамын деген сұрақпен келген болатын. Яғни менің алдыма келген әрбір шәкірт ол запроспен келеді. Өзіне не керек екенін біліп келеді және сол біліп келгеннен кейін мен оған көмектесе аламын. Мысалы, Камила шәкіртім де маған келген кезде өзі event менеджер болған болатын, бірақ нишасын ауыстырғысы келді. Енді мен қарапайым халыққа түсінікті болу үшін айтып кетейін, ниша дегеніміз ол әлеуметтік желідегі, маркетингтегі мамандық деп айтуға болады. Мысалы, біз деген мұғалім болсақ, ал әлеуметтік желіде біздердің нишамыз болады. Ниша деген жаңағы профессия ғой. Мысалы, мен сату саласының эксперті болсам, шәкіртім контент-мейкер. Мен оның саласын таңдауға көмектесіп, контент-мейкерлікке бағыттап, упаковка жасап, инстаграмын әрлеп, әдемілеп, халыққа өзін ұсынып, жай ғана ұсынбай, бір көмегі болатындай, адамдарға үлкен бір септігін тигізетіндей, өмірін, бизнесін жүйелеуге көмектесетіндей, эксперт ретінде бағыт беріп шығарған болатынмын. Қазіргі таңда енді шыны керек, студенттің өзіне 400-500 мың айлық табысқа жету ол үлкен жетістік деп білем. Енді Камиланы мен мақтан тұрып айталам, өзінің еңбегімен, ізденісінің арқасында, білімге құштарлығының арқасында 400-500 мыңнан кем табыс таппай отыр. Тауып отыр деп айтуға болады. Жақсы, енді Камила, неге контент-мейкер? Неге, мысалы, копирайтер емес? Неге таргетолог емес? Осы жөнінде. Негізінен қазіргі кезде осы контент-мейкер мен SEO-шіктің разницасын менен көп сұрайды да. Біріншіден контент-мейкер кім екеніне тоқталып кетейік. Контент деген жалпы біз белгілі бір салада беретін ақпарат, иә. Тіпті осы күншуақ бағдарламасының өзі ол контент, яғни еркін форматтағы, иә, белгілі бір тақырыпта сөз қозғайсыз, оны тыңдаған адамдар өзінен керек ақпаратты алады. Тап солай инстаграмда да әр саланың эксперті болады. Ол өзі мысалы мықты дәрігер болуы мүмкін, бірақ ол инстаграмда өзінің мықты дәрігер екенін айта алмайды. Жаңағы бірінші случай ғой, яғни контент деген сол ақпаратты дұрыс жеткізу. Соны мен құраймын. Сосын фото-видео түсіруден өзінің менің базовый білімдерім бар. Ол жағынан жауап беріп, мен режиссер, оператор ретінде ол қалай болу керек екенін көремін. Мысалы, қазір біз сізбен мына жерде отырған кезде, мен осы отырған өзінен бұл жердегі светке, звукқа барлығына мән беремін да. Өйткені белгілі бір саланың эксперті болған кезде, егер мен оны нарыққа шығарсам, оған көмектессем, чтобы ар жақта, телефонның ар жағында отырған адам сол контентті дұрыс қабылдау үшін. Ал енді неге контент-мейкер десе, мен өзім баяғыдан негізі андай разносторонниймін да. Фотоға да түсіргем кезінде, видеоға да түсіргем, сол барлық салаларын зерттегесін андай жинақы образ жасадым. Яғни сол арқылы Светлана ханыммен осы нишаны таңдағаннан кейін аттым, честно айтамын. Бізде енді инфобизнес сол аттым дегенде ұштым деген сөз ғой. Яғни мен ол кезге дейін табысым потологы 200 мың теңге болды. Студент үшін даже 200 мың теңге таптым десе, ол өте мықты, иә. Өйткені мен өзім қарапайым отбасынан шыққам. Менің мысалға платныйда оқимын мен өзім.
өзіме. И мен үшін 200 мін табу деген о прям шок болды. Бірақ оказывается мен сосын енді мышлениемді өзгерттім, ақшаға қатысты өзімнің вообще отношениемді өзгертіп Светлана ханымнан білім алғанның арқасында енді менде андай болды. Оказывается мен 500 мін таба алады екем. И миллионда таба алады екем. Енді қазір мен үшін мысалға 70 миллионға машина алу ол қорқынышты емес та? Нормально. Иә, хотя мен бұрын 6 миллионға машина алу қымбат деп ойлайтынмын. Ол өткені инфобизнеста тек қана сатуды ақшаға ғана фокус қояды деп ойлайды да. Бірақ инфобизнесте ең бір пайдалы жері қазіргі таңда жастар үшін, та жастар емес кез келген адам үшін біріншіден психологиясы мен мышлениесін зерттейді да, сенің өмірге деген көзқарасыңды қалыптастырады. Яғни адамға осы дүниеге келген кезде ең бірінші білім керек екенін жеткізеді. Біздерде көбінесе былай ғой, университетке барасың, белгілі бір оқуды бітіресің, сосын сонымен жұмыс жасайсың да. Қағидамен жүресің. Иә, бір осы жолмен жүресің да. Алысқа бармай-ақ қояйық, например, мен оқу бітіремін, мен 2 жыл жұмыс жасауым керек, содан кейін күйеуге шығуым керек, осындай болады. Бірақ оның басқа да жолы бар ғой. Мен егер жеке тұлға болсам, неге мен қазір өзімді, мысалы, мен өзім тәке-тәк 2 дипломда оқимын, мен 2 мамандық тәке-тәк оқып жатырмын, бірақ үшін мен аяқтан контент-мейкер оқын, оның алдында ивент-менеджер болып жұмыс жасадым. Егерден алдағы уақытта қазір, мысалы, Мағжан Жұмабаев атамыз бекер айтпаған ғой, мен жастарға сенемін деп. Ол оны 100 жыл бұрын айтқан, бірақ қазір біз сол жастар оны жасамасақ, қашан жасайды? И біз қалайтын Қазақстанның болашағын жасайтын ол қазір біз. Мына отырған мен, Светлана ханым және сіз. Сол үшін жастарға мейлі инфобизнес саласы болмасын, кез келген уақытта я білім алу керек, кітап оқу керек, көзі ашық болу керек қой адамдар. Соны жеткізгім келеді. Мен айтып жатырсыздар, бәрі негіз адамның өзіне байланысты деп. Мысалы, кейбір адамдар шындығында өзіне алдына бір өздері білмей жатып тосқауыл қойып алады, иә. Соған байланысты өздеріңіз енді үлкен мотивация болып отырсыздар ғой. Қазір өздеріңіздің шәкірттеріңізге де енді халыққа бір мотивация күш-жігер беріп жіберсеңіздер, жалпы барлығы ойдан басталады, ойды өзгертумен басталады. Осы тұрғысында өздеріңіздің бір пікірлеріңізді қоса отырсаңыздар. Өте жақсы. Енді мотивация бергенді өте жақсы көреміз. Өзімізге жақын мотивация сөзінің өзі жанға жылу береді. Мен қазіргі жастарға айтатыным, қазіргі уақытта заман талабына сай мүмкіндіктердің барлығын пайдалану керек. Себебі ойлап қарасақ, айналамызда қазір жас талғамайды, айтып тұрмыз ғой, табыс табу жас талғамайды. Егер адам қаласа, алда нақты мақсатын көріп тұрса, қазір біз А точкамызда тұрсақ, біз Б точкамызды көріп тұрсақ, біздің оған жетуге деген өзіміздің арнайы қойып қойған шақтарымыз бар, яғни мақсаттарымыз. Үлкен-үлкен мақсаттарды қойып алып, оған жетпей қиналып жүргеннен кішігірім-кішігірім мақсаттармен бастау керек. Мысалы, қазір мен студент болып жүріп, 70 миллионның машинасын арманда, ол миға қонбайтын нәрсе. Сондықтан 70 миллионның машинасына қол жеткізгің келетін арманың болса, мақсатың болса, кішігірім мақсаттармен бастау керек. Так, мен ол 70 миллионның көлігін алу үшін не жасай аламын? Және ол үшін мен неден бастауыма болады? Қарапайым кітап оқудың өзінен де біраз инсайттар алып, өмірімізге керекті ақпараттарды енгізіп, соны практикада қолдануымызға болады, иә? Және де инфобизнес саласында қазір айтып тұрмыз ғой, табыс табу жас талғамайды. 16 жастан бастап, тіпті 14 жастан бастап десек те болады. Алматы қаласында көріп жүрміз, 14 жастан балалар курс оқуға келеді, курс оқып алып, оны өздерінің ата-аналарының кәсіптеріне пайдаланады. Ата-аналары, мысалы, киім дүкенінің қожайыны болса, 14-15 жастағы балалары маркетингті меңгеріп алады да, ата-аналарының жаңағы кәсіптерін дөңгелетіп отырған сондай 14-15 жастағы өзіміздің жастарымыз бар. Мен жаңағы Камила шәкіртінің айтқан сөзіне қатты келісем. Қазір жастардың заманы. Жастардың заманы болғаннан кейін жастар жай ғана телефонын, қолындағы телефонын қарап жатып, біреудің өміріне қызығып жатуды қою керек. Тұру керек, төсектен орнынан қозғалып, алға қарай жылжу керек. Себебі қараңыздар, мысалы, біздерде де iPhone телефоны бар, мысалы, телефон ұстаймыз, и басқаларында да телефоны бар. Бірақ та біз сол телефонның көмегімен бірнеше миллиондарды жасап, ата-анамызға көмектесіп, өзіміздің өмірімізді 180 градусқа өзгертеміз, ал өзге адамдар сол iPhone телефонымен жай ғана біреудің өміріне қарап, уақытын, алтын уақыттарын бостан-босқа өткізіп жатыр, иә. Сол себепті менің қазіргі уақытта тек қана жастарға демеймін, барлық адамдарға айтарым, алтын уақыттың қадірін білу керек. Және де қазір ой келді ма, жасауым керек, қозғалуым керек деген қазір жасау керек. Кейінге қалдырудың қажеті жоқ. Себебі мен өзімде солай
екі жыл қатарынан арман мақсатымды жүзеге асырудан қорқып, өз қорқынышыма қарсы жүруге рисковать етуге қорқуымның кесірінен мен кейін бастадым. 23-24 жасымда қызығушылық танытып тұрмын. Мен ойлап қарасам, енді өкінбеймін өткен іске, дегенмен де мен ертерек бастағанда мүмкін одан да үлкен жетістікке жетермедім деген секілді көкейімде сұрақтар бар. Бірақ та өкінбеймін, кеш бастасам да өзімнің қалаған мақсатыма қол жеткізіп жатырмын. Ал сіздерге айтарым, дәл қазір қаладыңыз ба, жүрегіңіз жетістікті қалап тұр ма, өзіңіздің бұточкаңызды көріп тұрсыз ба, алға қарай ұмтылыңыз, кітап оқыңыз, білім алыңыз, жетіліңіз, ешкімнің сөзіне ермеңіз, ешкімнің сөзін тыңдамаңыз, тек өзіңізді алға қарай жетелеңіз. Себебі бізге ата-анамыз үміт артып отыр, иә? Бізге барлық ел үміт артып отыр деуге болады. Себебі елдің болашағы жастардың қалай өзін көрсетуінде, қалай еліне көмек беруінде деп білем. Сондықтан қазір, ертеңге қалдырудың қажеті жоқ, қазірден бастау керек. Жақсы. Бүгіннен бастау керек. Енді мен былай бастайын. Бір жаңа білім аламыз дейміз, өзімізде жиі кітапты оқып, яғни жақсы әдеттер қалыптастыру арқылы осы жолға келдік. Мен бір кітаптағы сөзімен бастағым келеді. Әрекеттің біріншісі шешім дейді. Яғни сіз белгілі бір жаңа 70 миллиондық машина. Қазір 20 жастағы қыздың айтып отқаны, экран артында отқан адам үшін 70 миллион. Күлкілі болуы мүмкін. Бірақ мен әрекеттің біріншісін жасадым. Мен ол машинаны аламын деп шешім қабылдадым. Өзіме нақты дедлайн қойдым. Мен айтып тұрған жоқпын, мен оны ертең аламын деп. Мен оны может 1 жылдан кейін аламын, оны 2 жылдан кейін аламын. Бірақ мен шешім қабылдадым. Яғни соған қарай мен өзімнің әрекетімді жасауға қадам бастым. Енді болды, біз бірінші әрекетін жасадық, шешім. Одан кейін енді қараңыздар, менде қазір ол шешім бар. Мен не жасаған келетін шешім болды ғой. Мен уже как всегда ана ойымда тұрады да, и мен оны жасау үшін әрекет жасап бастаймын. Сол үшін мен қазір білім алам, өзім оқиым, адамдармен бөлісем. Содан кейін осы айтады да, кітапта жаңағы опять-таки ең құнды білім дейді да, ол білімді тәжірибеде қолданған және адамдармен бөліскен дейді. Сондықтан біз алған білімімізді жан жаққа оңды солды жазбай, егер сенен нақты адам білгісі келсе, сен оған барып айтсаң, оған 100% пайдасы тиеді. Егер оған пайдасы тисе, бұл сен алған білімнің пайдасы бір адамға тиді. Значит, сен дұрыс жолда келе жатсың, әрі қарай жасау керек. Сонымен қатар, осы именно жастарға просто қатты сөз неге біз қозғаймыз? Өйткені мен жасап жатырмын, Светлана ханым жасап жатыр. Сен қазір отырсаң, неге жасай алмайсың деген сұрақ, иә? Үлкен адамдарға енді оларға кішкене қабылдау қиын. А жастар біздер ақпаратты тез қабылдап және шешім тез қабылдаймыз да. Сол үшін бізге оңай. Солай Жүсіпбек Аймауытов айтады да, қазір ойын ойнап, ойын сауық құратын уақыт емес. Қазір еңбек етіп, жұмыс жасайтын уақыт дейді. Сол кезде оны айтып тұрған жастық шақты айтып тұр да. Енді қараңыз, мен қазір жасым 20-да. Мен 2 жылдан кейін, например, 70 миллиондық машина алуға цель қойдым. Егер мен соны алсам, мен 20 жылдан кейін жасым 40-45-те болған кезде мен қандай тұлға боламын? Вот ойлаңызшы. И ол мен осы нәрсемен қандай үлгі бере аламын айналама? Мен қазір білім аламын, айналамдағы 10 адамға берсем, ол 10 адам тағы 10 адамға беріп, уже 100 адам болады, 1000 и 10000 20000-ға жетеміз. Осы арқылы біз үлкен масштабқа шығып, бір-бірімізге себепкер бола аламыз да. Сол үшін енді Мағжан Жұмабаев атамыз бекер айтпаған ғой, мен жастарға сенемін деп. Мен просто неге жастарға қатты айттым? Мен де кезінде 14 жасымнан жұмыс жасап бастаған адаммын. Менде қиналып ақша тапқан кездерім болатын да. Оның барлығына мен қазір қатты шүкір етемін да, қуанам. Өйткені мен сол жолды. Бірақ оказывается, негізінен өзінің мышлениеңді, психологияңды өзгерткенде кішкене жеңіл жолмен баруға болады екен да. Просто біздер өзіміз жаңағы қиын жолын қиындатып жібереді екенбіз да. Сондықтан сен қазір дәл қазір отырсың, маған қарап отырсың, сенің қолыңнан келеді. И мен саған сенемін. Мағжан Жұмабаев атамыз, мен жастарға сенемін деп бекер айтпаған. Өте жақсы. Енді қазіргі таңда сіздерді көріп отқан көрермен үлкен сіздердің сөздеріңізден үлкен күшіге, үлкен мотивация алып отыр деп ойлаймын. Енді біздер сұхбаттарға жалғастырсақ, жалпы енді қазіргі таңда Орал қаласында осы инфобизнес немесе SMM саласы қалай дамып жатыр? Өздеріңіз эксперт ретінде баға беріп кетсеңіздер. Орал қаласында мен өзім Орал қаласына бір айға келген болатынмын жұмыс барысымен шәкірт оқытуға. Міне, шәкірттерімнің қатарында Камила ханым болды, бірақ Камила ханым менен қазан айында оқыған болатын. Орал қаласында осы жолы 5 шәкіртке білім беруге келген болатынмын. Арнайы шақыртумен мені шақыртты Орал қаласына. Себебі мен негізінде Алматы-Астана қаласында жұмыс жасаймын. Проекттар бойынша жаңағы енді нарықтағы трендтегі мамандықтармен.
Урал қаласында өте жақсы дамып жатыр деп айталамын. Урал қаласында да бірнеше жаңа саланы трендтегі мамандықты игеріп жатырған мамандар көбеюде. Өте керемет, мені бұл жағдай қатты қуантып жатыр. Енді өзіміз осы саланың эксперті болғаннан кейін зерттейміз, анализ жасаймыз, қараймыз, өзіміздің конкуренттерімізді зерттейміз деген секілді. Урал қаласында да бар. Тіпті үйде отырған декреттегі аналардың өзі жолдастарына қолғабыз етіп, көмектесіп, өздерін табысқа шығарып, енді миллиондарға деп айтпаймын, дегенмен де үйде отырған декреттегі анаға 200-300 мың табудың өзі интернеттің қолымен, телефонның көмегімен ол үлкен жетістік болар еді. Негізі мүмкіндік көп, мүмкіндік өте көп. Пайдалану керек та оны. Пайдаланбайды, ерінет адамдар. Бірақ та қарап көріңізші, қолдағы телефонның көмегімен қарапайым дәл өздеріңіз секілді адамдар 200-300 мың табысқа шығып жатырған кезде трендтегі мамандықтардың көмегімен неге біз кейінге ысырамыз, неге біз кейінге қалдырамыз? Дәл қазір оны пайдаланып қалу керек. Себебі инфобизнес нарықта 9-10 жыл жүреді деген болжам бар. Енді ол әрине білгіштердің болжауы бойынша. Дегенмен де ертең ақта тоқтап қалуы мүмкін. Елде болған жағдайларға байланысты, мысалы, интернет болмай қалуы мүмкін. Тіпті Инстаграмның өзі өшіп кетсе де оны бір алла біледі әрине. Дегенмен де дәл қазіргі уақытта мүмкіндікті пайдаланып қалу керек. Біз өзіміз уақытында бастап, уақытында өзіміздің мақсаттарымызға қол жеткізіп жатырғанымызға қатты қуанамыз. Және де шәкіртіміз екеуміз өз айналамыздағы жастарға, өз айналамыздағы осы салаға қызығушылық танытқан адамдардың барлығының көзін ашып, оларға үйретіп, оларға жаңа жол салып беруге, бағыт көрсетуге барымызды салып жатырмыз. Себебі ойлап қарасам, өзім мұғалім болып жүрген кезде аса бір айтарлықтай іс тындырмаппын. Ата-анама да, енді мен әлі тұрмыс құрмағанмын, ата-анамның жағдайын ойлайсың ғой, енді бауырыңа көмектескің келеді. Аса бір ауыз толтырарлықтай ешнәрсе жасамаппын. Бірақ осы инфобизнес саласына келіп, өзімнің нишамды таңдап дамытқаннан кейін ойлап қарасам, өзім армандаған шетелге, шетелдің қалаларына шыққанмын, иә. Одан кейін ата-анама қымбат-қымбат сыйлықтар жасағанмын. Бауырыма әркез ақшалай жағынан қолдау білдіріп отырам. Оның өзі мен үшін үлкен жетістік болып саналады. Үлкен жетістік болып. Мысалы, кез келген адам осы салаға келіп табысты бола алады. Бірақ та дұрыс адамнан білім алу керек, яғни нарықтағы мықты деген эксперттерді таңдап, сізге көмек бере алатындай адамнан білім алып, өз жолыңызды, бағытыңызды тауып, әрмен қарай сізде дәл осылай бірнеше миллиондарға қол жеткізе аласыз. Мен 1 миллион 500 мың деп шектегім келмейді, байыса өзіміздің қазақ байысын, миллиардтарды тапсын, бірнеше миллиондарды тапсын, өзіміздің қазағымыз байысын деген тілек. Жақсы, енді сіздерге өздерінің тілегін, сұрағын жаудырған көрмен бар екен. Керемет. Қайырлы күн, Күн Шуақ бағдарламасы өте жақсы сұхбат болып жатыр. Үлкен мотивация алып жатырмын. Енді құпия болмаса бір сұрағым бар. Бұл жандардың айлық табысы қанша екен деп сіздердің айлық табыстарына қызығушылық танытып жатыр екен. Жақсы, ешқандай да құпия емес. Инфобизнестің бір кереметі бұл айлықтарын жасырмайды, айта береді, көпке көрсетіп. Мен өзім соңғы 90 айында шыны керек 5 миллион жарым табысқа шыққам. Ал осы айда, қаңтар айында әзірге 3 миллион жарыммен тоқтап тұрмын, бірақ та мен тоқтап қалмаймын, әлі қаңтар айы біткен жоқ. Сол себепті әзірге уақытта енді ең жоғарғы табысым 5 миллион жарымды құрап тұр. Керемет. Енді мен студентпін, айттым, маған қазір жасым 20-да, мен қарапайым отбасынан шығам, қазір айлық табысым 400 мыңнан жоғары, яғни айына 400-500 мың. Иә, ойланышы, 20 жастағы қарапайым отбасынан шыққан қыз. Ол өйткені менің ата-анам үшін, ол прям, может, олар қазір білмейтін де шығар, мен 400 мың табатынымды қазір осы эфирден білуі мүмкін. Керемет, енді өзінің тағы да сұрағын жолдаған көрмен берген. Саламатсыздар ма, Камилаға сұрақ қойғым келеді дейді. Сұрақ, жастардың оқу кезінде жұмыс жасауы дұрыс па, оқу маңызды ма деп сұрағын қойған екен Асыл дейді. Енді қараңыздар, мынандай сұрақ қой, былай қаратсаң, как будто мен сабақ оқымайтын, тек қана ақша табатын жұмыс жасаған сияқты адам болып көрініп тұрмын ғой, мына сұрақ. Бірақ менің түсінігімде оқу оқып, яғни жоғары оқу орнында оқып, жұмыс жасаған дұрыс. Ол мен бұл ойды ешкімге байламаймын, ол дұрыс емес болуы мүмкін, бірақ ол менің жеке ойым. Өйткені міне мен сіздерге айтайын, мен қос дипломдық бағдарламада оқимын. Егер қарапайым студент күніне 4 парда отырса, яғни таңертең 9-дан сағат 2-ге дейін, менің сабағым таңертең сағат 9-дан 2-ге дейін болады, сосын ресейдегі Мәскеу уақыты, бізде разница бар ол сағатта, ол еще кешкі сағат мысалға 5-те басталып кешкі 9-ға дейін болуы мүмкін.
қазір енді осы пандемияға байланысты сабақтар онлайн, иә? И мен осы екен оқып, еще мына жақта жұмысым жасап, табыс тауып отырмын. Самое главное, мен айтқым келген, енді ол мен платныйда оққасын, еще мен оған ақша төлеймін ғой, мысалы байға тұрсаңыздар, иә? Еще мен оқиым. Мен жаным ашитыны, грантқа студенттер түсетте оқымайды. И қалай саған мемлекет беріп тұр, вот саған, пожалуйста, оқыш, а ол алатса, еще ол мынандай болады ғой, ол оқымайды, еще жұмыс жасамайды. Мен сондай жастарға жан машин. Ата-анаға мәселе болады. Ата-анасын ақшасына бүйтіп жүретті. Мен ойлаймын, ол дұрыс емес. Кез келген адам, негізінен біздегі неге осы ақшаға қатысты көп блоктар пайда болады дейміз ғой, кезінде бізді финансовый грамотностьқа үйретпейді да, кішкентайымыздан ақшаны қалай жарату керек, оны жұмыс жасап табу керек екен, иә. Мен қазір осы балам психологиясын қатты оқып жүрмін, өйткені кезінде өзім вожатый болып жұмыс жасаған осы педагогика саласын қазір зерттеп жүрмін да, сол кезде балаға еңбекке кішкентай кезінен баулу керек. Ол өзінің алдына келген мына қалап тұрған ойыншығын қандай еңбекпен келгенін түсіну керек. Сондықтан да қазір оқып жатқан жастар үшін жұмыс жасаған дұрыс. Сен жаңа сабағыңды оқы, ол сендерге үлгеруге болады, ол сені жарты күн уақытында алады, тек ары кетсе 4-5 сағат. Қалған сенде 24 сағат тәулік бар, 14 сағатын оқу алып жатық, 8 сағат ұйқы алып, сенде 12 сағат уақыт бар ғой. Сен ол 12 сағат жатып алып, ютубтан біріне қарағаннан гөрі, соның орнына подкаст тыңдаш, барып кітапханадан, мен айтпай ақ қояйын, сатып ал, кітапханада тегін кітап тұр. Тап сол сенің университетіңде, мысалға мен өзім оқитын университетте, мен бірінші курста қатты таң қалғаным, біздің кітапханада 9000-нан аса кітап бар да. Егер сен сол 9000 аса кітаптан бір кітап алып оқымасаң, сен ол универге неге түстің, жалпы бұл білім алмаса не үшін сен оның бәрі керек деп ойлаймын. Сондықтан керек. Енді подкаст кітап деп жатырсыздар, қандай подкасттарды ұсынасыздар? Қазіргі кезде енді подкаст өте трендтегі нәрсе, мен қатты жақсы көремін, бүкіл жерде оны айтамын. Ең біріншіден ол маған қатты қазір әсер етіп жүрген, енді бізге инфобизнесті бір жаңа формат алып келген Қуаныш Шонбай мырза бар, барлығымыз білеміз, барлығымызға ұстаз болған кісі енді шынымен, иә. Ол кісінің ТТБ төртеу түгел болса подкасты бар, ютубтан қосыңыз, өте мықты әсер етеді. Тіпті элементарно ана жақта миллиондаған білімді тегін беріп жатыр ғой. Сосын кітаптардың ішінде енді өзіме шынымен қатты әсер еткен, оны барлығы да мен айналамда айтып жүретін Мұхит Сапарбаевтың «Бақыт» кітабы бар. Ол өте қарапайым тілде жазылған, өмірдегі жизалармен айтылған ғой, былай қарағанда өмірінде басынан өткен жағдаймен адамның өмірге деген көзқарасын өзгертеді да. Тіпті ол кітапты негізі қалаған адам электронды версиясын табады да, бірақ негізінен мен айтайын, тегін алған білімнің қадірі болмайды. Подкаст пен тегін алған кітаптар ол қосалқы нәрсе да, бірақ сен негізгі білім алған ақысын берген нәрсе саған қонымды болады. Өйткені просто біз енді андай ғой, біздің менталитетімізде бар нәрсе ғой, тегін нәрсені алуымыз керек та. Көбі солай тегін нәрсеге құмар болады. Мысалы көптеген эксперттердің енді кәсіби маман болғандықтан бағасы да қымбат болып жатады ғой. Соны көргенде халық бірден шошып жатады ғой, негізі рас. Осыған бір история айтып кетейінші, Светлана ханымға қатысты. Мен мысалы қарапайым студентпін, иә. Мен белгілі бір компанияда ұйымдастырушы болып жұмыс жасадым. Айлық табысым ол кезде 200 мың теңге болды. Мен 200 мың теңге тауып жүрмін. И короче, мен жұмыстан шығып кетемін, екі апта бойы үйде жатамын, ештеңе істеймін. Сосын Светлана ханым, мен сізге оқимын деп шешім қабылдаймын. Андай бағасын цифрмен сөйлемей ақ қояйық, иә. Просто мен білемін ол кісінің бағасын. Светлана ханым мынандай бір ерекше қасиеті бар, және бізге үйреткен. Ол кісі рассрочка қабылдамайды, касперет жоқ. Кредит. Оған иә, кредит вообще ештеңе жоқ. Сіз барсаң, алдына осылай наличкамен ақша қойып беруің керексің. Алдына ол сұраған соманы қойып беру керек. Мен предоплата шын айтамын 10 мың теңге жібердім да, бірінші сабаққа ұялмай бардым. Мен өткенде шешім қабылдап қойдым, ол кісіден оқимын, мен өзгеремін, ана 70 миллион тұратын машинаны аламын деп. Мен бірінші шақ жасадым болды, Аллахтың қалауымен маған барлығы берді. И мен сізге айтайын, екі аптаның ішінде мен осы кісіге төлеген ақшаны бірден табыс таптым да. Керемет. Ең үздік шәкірттерімнің бірі. И наличкамен ойланыңызшы. Қараңызшы, мен просто ол жерде шешім қабылдағанда басында шектеуді алдым. Бастысы тәуекел еттіңіз, қорыққан жоқ екен. Мен негізі айта берсем, мына эфирдің уақыты жетпейді менің тәуекел еткенім жайлы да. Өйткені андай кез келген нәрсені қорықпай жасап көру керек та. Ең бастысы тәуекел жасаған кезде өзіне сұрақ қою керек та. Бұл менің ата анама кесірім тимей ма? Бұл нәрсеге мысалы алла разы бола ма? Және бұл нәрсемен мен біреуге зияным тимей ма? Яғни біреудің ала жібін аттамай заң жүзінде бұзбасаң, бұл тәуекел ет, сен қолыңнан бәрі келеді. Иә, ол просто жасау керек. Светлана, осы тұрғыда сіздің пікіріңізде
білсек, сонымен қаттар сіз оқыған, сіз ұсынатын кітапты да айтайыз. Мен енді өзім, қазір эфирдағы біздің тыңдармандарымызға өте керемет кітап ұсынғым келіп тұр. Өзім бірнеше рет оқыдым, және шәкірттерімде оқыған болатын Камшат Бегілбітованың «Ойыңды өзгертіп, өміріңді өзгерт» атты кітабын ұсыналамын. Өте керемет кітап. Жаңадан бастап, өз өміріне мақсат қойып, сол мақсатына жетем деген адамдарға оқуға енді өте керемет кітап. Және де осы интернет-маркетинг қабілеттерін меңгеріп, алдағы уақытта кәсіп бастағысы келетін жандар болса, өзіміздің Қазақстан нарығындағы номер бірінші ментор ұстаз Қуаныш Шонбайдың «Екінші болма» және «Құпия бизнес-симфония» деген кітаптарын оқысаңыздар, өте керемет. Интернет-маркетингтік қабілеттерді ол жақтан да меңгеруге болады. Және өзімнің шәкіртім айтып өткенде, Қуаныш Шонбай мырзаның подкасттары өте пайдалы. YouTube-қа кірсеңіздер, Қуаныш Шонбайдың «Төртеу түгел болса» деген керемет подкасты бар. Ол жаққа өте жақсы қонақтарды шақыртады подкастқа. Тыңдасаңыздар, өзіңізге құнды керекті ақпараттарды ала аласыздар. Сосын мына жерде бір не айта кетем ба? Жаңағыдай байқасаңыздар, біз осы айтқан кез келген кітап болсын, кез келген барлығы қазақ тілінде ғой. Ең қазір қатты қуантатын нәрсе, что қазақ тілінің сондай популяризацияға ие болып жатқаны мені қатты қуантады. Өйткені мен өзім мектеп кезінде ойлайтын, неге олар орысша сөйлейді, неге қазақша жоқ деген сұрақ болатын. А қазір міне, біз контент қалыптастырдық. Иә, контент қалыптасты. И біз жасайтын оны өзіміз ғой. Мысалы, қазір біз отқан кезде бізде орысша оқыған кітаптарымыз бар. Бірақ біз совет еткеннің өзіне қазақша кітаптарды кеңес беріп подкастты да орысша тыңдаймыз. Ол да бар да, ол потому что өйткені олардың контенті де бар. Бірақ біз бәрін қазақша беріп. Сондықтан андай мен мысалы орысша білмеймін, бәрі орысша деген тоже андай сылтау ғой. Сылтау. Ақтау ғой, ақталу ғой просто. Міне біз сізге қазір факт ретінде қазақша кітапты айттық, қазақша подкаст айттық. Енді осыдан кейін сіз оқып білім алмасаңыз, ол уже қалай сіздің армандарыңыз орындалады деген сұрақ пайда болады да. Жақсы, енді сіздерге өздерің тілегін жолдап жатқан көрермендер бар, оқу жіберсе. Қайырлы күн, Светлана және Камила ханымдарға тек сәттілік, жұмыстарына жеңіс, табыс, денсаулықтарына амандық, жеке өмірлеріне қажымас махаббат тілеймін. Қазақтың жастары сіздерге қарап үлгі алсын, даму жолына себепші болып жүре беріңіздер деп өзінің тілегін жолдаған екен. Және тағы да тілек жолдаған тілегі бар. Сәтті қайырлы күн болсын, ханымдар, керемет кәсіби мамандар екен дейді. Рахмет. Сонымен қатар, сәлеметсіздер ме, жас өспірімдерге осы бизнесті қалай түсіндіре аласыздар деп өзінің сауалын жолдаған екен. Жаңа енді-енді өсіп, енді-енді қоғамға қалыптасып келе жатқан жас өспірімдерді тарту бағытында қандай өздеріңіз осы былай айтсам бола ма, өзім яғни мен негізі педагогиканы оқымаған адаммын, қызығушылық танытқан, бірақ мен 17 жасымнан бастап вожатый болып жұмыс жасағанда лагерьдегі балалармен жұмыс жасап көрдім. Енді ойлаңыз, ол бала 12 күнге лагерьге келеді, ата анасына бөлек, жасы кіп кішкентай. Ана жақта лагерьде 6 жастан 16 жасқа дейін балалар келеді, и мен көбінесе андай отрядқа қоятын 10-11 жастағы бала. 10-11 жастағы бала, ол енді өмірге көзқарасы қалыптасқан. Сен онымен ойнасаң, ол сенімен ойнайды, бірақ үлкен адам ретінде түсіндірсең түсіндіреді да. И мен қазір сол педагог, яғни бала психологиясын зерттеп қызық көріп жүрем да, сол жас өспірімдерде қазір шектеу жоқ қой. Оларда барлық мүмкіндік бар. Өйткені олар даже айтады ғой, мысалы 90-шы жылғылар мен 2000-шы жылғылардың не разницасы үлкен дейді да. Мысалы Светлана ханым менен жасы үлкен ғой мысалға, иә. Ол өзі иногда айтады, сен қыздың басына келмейтін жоқ деп айтады да. Мысалға оның өзі де әсер етеді. Сондықтан қазіргі жас өспірімдерде шектеу жоқ. Ең бастысы ол ата-аналар қолдау берсе. Ал бала егер ол үшін қалай болу керек, баланы мектептен бөлек қосымша ұйымдардың барлығына апару керек. Қазір осы бизнестің өзін оқытатынын жастарға арналған көп әртүрлі саласы бар. Элементарно неге 14 жасар жас өспірім сол подкасты, сол кітапты оқымасқа? Ол оқи алады, ол оны түсінеді, ана жерде ешқандай бір терминдермен ешкім сөйлемейді. Сондықтан андай жас өспірімдер үшін ең бірінші ата-ананы қолдау керек, және оған ортаны қалыптастырып беру керек та. Өйткені бала фильтрация жасай алмайды қазір, ненің дұрыс екен, ненің бұрыс екен. И соған қазір алдына барып мына нәрсе дұрыс, мына нәрсе дұрыс емес десең, ол сені тыңдайды да. Сол үшін ата-ана осы жерде қатты рөл играть етеді да. Егер ол оған мысалға белгілі бір, мен бұрын мектеп көшбасшылары деген сондай неге ұйымға қатысатын, сол мені мықты тәрбиелеген. Өйткені мен әртүрлі форумдарға, жарыстарға барған кезде әртүрлі қоғамды көресің ғой, сол кезде андай мозаика сияқты жиналасың да, белгілі бір тұлға болып қалыптасасың. Ол кезде мен енді осы жерде мамама рахмет айтқым келеді, маған вообще ешқашан шектеу қойып қатысқым келе ма бар дейтін. И мен көбінесе честно айтайын, мен почти бірде бір сондай ұйымға, кружокқа ақылы қатыспағанмын ғой, бәрі тегін болған. Вот, а қазір ол вообще көп та.
И просто сол кезде мама. Қазір мүмкіндік негізі көп қой, шынды. Инстаграмның өз сол ғой, ТикТокты. Қосып кете қояйын. Осы орайда айтқым келеді, ата-аналар балаға шектеу қоймау керек. Баланың қызығушылығына қолдау білдіру керек. Менің өзімде ата-анам бала кезімнен әрбір бастамамды қолдайтын. Шыны керек қарапайым отбасында дүниеге келдім, ауылдық жерде. Бірақ ата-анам қандай кітап оқимын десем де шектеу қоймайды, не істеймін десем де шектеу қоймайды, тіпті киімдерді жыртып қиып тастасам да шектеу қоймайтын. Ата-ана балаға кішкене кезінен установкалар қойып тастайды. Болмайды, сенің қолыңнан келмейді, істеме, сен оны жасай алмайсың деген секілді установкалар балаға үлкейген кезде қатты кедергі келтіреді. Сол себепті қазіргі уақытта бізді жас аналар қарап отырса, немесе, қандай жаста болмасын ата-аналар қарап отырса, балаға ешқашан да шектеу қоймау керек. Баланың қызығушылықтарын қадірлеу керек. Себебі балаңыздан болашақта үлкен үміт күткіңіз келсе, балаңыз үмітіңізді ақтағанын қаласаңыз, дәл қазіргі уақытта балаңызға қолдау білдіріңіз. Себебі балаға ең бірінші қолдауды білдіретін кім? Әрине ата-анасы. Ата-анадан болады. Сол себепті біздерде қазіргі ата-аналарымыз да өзін дамытқаны жөн. Ата-аналарымыз да кітап оқу керек, подкасттар тыңдау керек, білім алу керек, өздерін дамытуы керек. Мен өзім әлі ата-ана емеспін, бірақ өзім ата-ана болған кезде балаларымды тәрбиелеуге қазірден бастап кітаптар оқып, өзімді дайындаймын ана болуға. Ана болғаннан кейін жай ғана киіндіріп, ішіндіріп қана қоймай, оның рухани тұлға ретінде қалыптасуына да үлкен ықпал тигізе білуіміз керекпіз. Сол себепті ата-ана балаға ешқашан да блок қоймау керек. Дұрыс айтасыз. Сонымен қатар осы ата-аналардың көп қателігі деп айтып жатады ғой, негізі өзінің бола алмаған арманын баласының жеткенін қалайса, сол үлкен қатер. Осы тұрғыда айтсаңыздар болады. Менде мысалы ата-анам менің мұғалім болғанымды өте қатты қалады. Не үшін дегенде, енді айтады ғой, совет үкіметінің адамдарының түсінігінде деп. Ең қадірлі ол кезде қазірде мұғалім болды. Дәрігер мен мұғалімдік мамандық енді менің ата-анамның түсінігінде солай болды. Керемет болып киім киіп барасың, қағазыңды жазасың, сабақ бересің, келесің. Жақсы емес па, зарплата да тұрақты болады деген секілді маған өзінің кеңесін беріп, екеуі екі қолымнан жетектеп педколледжге алып келіп түсірткен болатын оқуға. Бірақ әрине мен айтпаймын, ол мамандықты сүймедім деп, сүйдім, оқыдым, жұмыс жасадым ол мамандықта. Дегенмен де мен өзім журналист болуды армандаған болатынмын. Бірақ менің ата-анамның түсінігінде ол журналист болып ертең сен жұмыс жасай алмайсың, біздің Орал қаласында жұмыс табу қиын болады деген секілді шектеулер қойған. Міне сол себепті мен журналист бола алмай қалдым. Ол мұғалім болу менің ата-анамның арманы болған. Бірақ та қазіргі уақытта әлеуметтік желіде өзімнің аккаунтым бар. Сол аккаунтта мен өзімді журналист сезінем. Себебі адамдарға ақпараттар беремін, өзімнің бар білген біліміммен бөлісемін. Менің шыны керек 14 мың оқырманым бар. Сол 14 мың оқырманыма өзім кішігірім журналистпін десем де болады. Сондықтан да мен мамандығымды өлтіріп алдым демеймін, керісінше дамытқаныма қуаныштымын. А мысалы болашақта жалпы жаңа ағылшын тілі мұғалім болып қызмет еттім деп жатырсыз ғой. Болашақта жалғастырып қызмет ету ойыңызда бар ма? Әрине, әрине. Мен бұл мамандықты мүлдем ұмытып кеттім деп айтпаймын. Курстарға қатысып, білімімді жетілдіріп отырамын. Себебі тілді ұмытып қалатын болсақ, қайталамасақ, практика керек. Ағылшын тілі және де практика арқылы ол дамып отырады күнделікті. Мен курстарға қатысып дамытып отырамын. Себебі мен балалармен жұмыс жасаған қатты ұнайды. Өзім педагогика саласын жақсы көремін. Сол себепті мен ертең белгілі бір мөлшерде өзімнің мақсаттарымды орындағаннан кейін мектепке немесе колледжге білім беру саласына ауысатын болсам, таңғалмаңыздар. Керемет. Сізде ойыңызды қосайын. Енді айтады ғой, ата-ана өзінің жетпей қалғанына деген сияқты сұрақ болды ғой. Негізі ол шын, ол барлық жерде бар. Бірақ ол ата-ананың да ойын өзгертуге болады да. Оны сен жасай аласың да. Мысалы менің случайымда да, мен 10-11 оқыған кезде маған да мұғалім болды деген, өйткені менің мамам да сол Жақанша Досмұхамбетов атындағы педагогикалық колледжде оқыған. Маған да айтты, может сен сондайға барасың деп. Мен айтайын, енді қалай бар солай айтып отырып қой. Ентайдан А жинадым. Сол кезде менде негізінен А жинағаныма қарамастан грантқа түсуге мүмкіндік болды. Осы педагогика саласына менің балым келіп тұр. Мен андай творческий экзамен болды. Егер соны тапсырсам, мен грантқа түсетін едім. Бірақ мен үйдегілерге өзімнің осы мысалы мен уже баяғыдан активист болып, бүкіл жерді көріп, уже менде шектеу болмай тұр ғой, Орал дегенмен Алматыға кететін деген уже мен өзі шешім қалдырып тастаған ғой, мен кететінімді. Сосын үйдегілерге айттым, осындай оқу бар, бағасы осындай, мен мынандай мамандыққа оқимын, мына жерде тұрамын, жатақханасы осынша тұрады. Барлығын просто ашып алдарына бердім да, и оларға айттым, мен осыған барып оқимын дедім. Ал қай ата-ана өзінің баласының арманын орындауға вообще қарсы болады?
И просто өткенде мен ол жерге готовый бизнес-планмен бардым ғой, былай біздің тілде айтсақ, иә. Мен бизнес-планмен бардым, Алматыға қалай, қашан баратынымды, қай университетте, қандай мамандықты оқитыным, қайда тұратынымды, бүкіл проблемасын шешіп қойған ғой. Ата-анаға уже ойлауға возможность қалдырмадым да оларға ше. Олар просто иә деп айтты, болды. Содан кейін біз кеттік та. Сол үшін егер қазір ата-ана баланы қолдаса, а бала да ата-анасына әсер етсе, онда үлкен бір андай күш пайда болады да, сол кезде кез келген адам қалған арман-мақсатына оңай жетеді да. Енді осы инфобизнес саласына келгенде, сіздер өздеріңіз жаңағы табыс жағынан үлкен өзгерістер, үлкен жетістіктер болды деп айтып жатырсыздар ғой. Ал адами тұрғыда сіздерге бір өзгерістер болды ма осы жөнде? Әрине. Тема ғой. Әрине. Адами тұрғыда да үлкен өзгерістер болды. Себебі қиындыққа өзімізді тастай салдық деуге болады. Зона комфортыда ата-анамыздың қасында, жылы үйде, тамақ барлығы дайын, барасың, жұмысыңды жасайсың, келесің и барлығы алдыңда дайын. Содан кейін өзімізді дәл солай. Ыңғайлы. Сол зона комфортадан алып өзімізді мегаполис Алматы қаласына лақтыра салған кезде вот кездескен қиындықтар бізді өте қатты тәрбиеледі деп айтуға болады. Себебі ол жақта біздің туысымыз жоқ, тамырымыз жоқ, қолдайтын адам жоқ, жаңа достар жоқ, барлығын жаңадан құрдық. Былайша айтқанда фундаментін өзіміз қалап нөлден бастап өзімізді құрап шығардық деуге болады. Әрине, ең алдымен Алла Тағаланың мүмкіндік беруінде және де ата-анамыздың қолдауының арқасында өзімізді қалыптастырып, білім алып, дамып, рухани тұрғыда дамып тоқтатқан жоқпыз. Тек қана ақша, ақша деп ақшаның соңынан да қуып кетуге болмайды. Себебі ақшаның соңынан қуған адам, ол өмір бақи жетпейді негізі ақшаның соңынан. Адами құндылықты да, адамгершілікті де ұмытпау керек. Біз әрине, мен бұрын соңды діни сауатымды да көп арттырмайтынмын. Діни сауатымды арттырып, садақа беріп, көбірек көмектесуге, көбірек ақша тапқан сайын мен көбірек бергім келіп тұрады. Иә, көбірек көмектескім келеді, қол ұшын бергім келеді. Мысалы, жетпейтін отбасылар болады, иә, қазіргі заманда әртүрлі жағдай ғой. Соларға көмегімді көрсетіп, барлық жағдайдан да мен өзімді өзгердім деп айта аламын. Бұрынғы Светлана мен қазіргі Светлананың арасы жер мен көкте, и қазір Орал қаласына өзімнің туған жеріме Ақжайыққа үлкен өзгеріспен келдім. Шыны керек 180 градусқа өзгеріп, және де өзім ғана өзгеріп қана қоймай, маған келген шәкірттерім де өзгеріп, сонымен қатар менің ортам, айналам өзгеріп, барлығы өзгерді деуге болады. Адамның ортасына қарай білуге болады оның қандай адам екенін, кіммен араласатынына қарап, досына қарап таны дейді ғой адамды. Сондықтан қазірден бастап кеңес бергім келіп тұр, араласатын ортаның сіздің дамуыңызға, сіздің өмір сүру салтыңызға тигізетін септігі өте зор. Сол себепті ортаны дұрыс таңдау керек, және де араласатын достарға қатты мән беру керек. Себебі біздің әрбір ойлауымыз, біздің жасап жатырған іс-әрекеттерімізге де ол ортаның себебі орасан зор. Солай ғой, иә, Камила? Біз андай орта деген, мысалы, біз қазір Светлана ханыммен ұстаз бен шәкірт болғанымен біз қарапайым өмірде достармыз. Біз белгілі бір 6-7 қыз бен ұлдар бармыз, араласамыз. И мен сізге былай айтсам білмеймін, біреуге рас, біреуге өтірік болуы мүмкін, бірақ біздің арамыздағы барлығы минимум 400 мың теңге табады да. И қараңыздар, біз сол арқылы, мысалы, Светлана ханым бізге үлгі, ол қазір мен мысалы 400 мың табамын, ол кісі 5 миллион тапса, біз сол ортада оған жеткіміз келеді да. Яғни мынандай сөз бар ғой, қарапайым. Иә, если будет 3 миллионера, ты будешь четвертым дейді да, а если будет 2 дурака, ты будешь третьим деген сияқты. Сол үшін андай ортаны өзгерту, иә, өте маңызды. Сосын жаңағы сіздің сұрағыңызға жауап беріп кетейін, рухани тұрғыдан, иә, қалай. Мен былай айтсам болады, 2 жыл бұрынғы Камиламен, даже 1 жыл бұрынғы Камиламен қазіргі саласы жер мен көктей. Мен қазір тоже 1 жылдан кейін келіп тұрмын ғой Оралға. Алматыда кәдімгі жұмыс жасап, в общем, неше түрлі қиындықты көріп келген кезде мен адамдар танымайды да. Андай, вроде мен тап сол Камиламын, тап сол әңгіме айтып тұрмын, бірақ олар адамдардың сөзінен байқалады да, сен сөзің өзгерген деді. Сосын мен қазір бұрын кез келген ортада сөйлей берсем, қазір үндемей отырамын да. Мен орта анализ жасап отырамын, тыңдайсың, ана адамдар не айтып жатыр екен, маған бірден пайдалы бар ма. Сосын пайдалы болмаса, ол ортаға қайтып барғың келмейді да сен. Андай бос уақыт өткізгің келмейді. Даже осындай кездесудің өзіне белгілі бір ой алғың келеді да. Мысалы, бүгін біз мына бағдарламаға келдік, егер бұл бағдарламаның тақырыбы қызықсыз болғанда біз келмейтін едік деген сияқты ғой, иә. И осы жерде мысалы әдемі әңгіме дүкен құрадық, ол адамдарға белгілі бір пайдасын тигізсе, вот это и значит, что біз үшін де, и біздің рухани өскеніміз осыдан байқалады. 1 жыл бұрынғы Камиланы мынандай жерге ешкім шақырмайтын еді.
именно осындай тақырыпқа. Бір жыл бұрынғы Камила мүмкін осындай нәрселерді айта алмасын. Иә, айта алмасын, ол өткені андай ғой. Бір жыл бұрынғы Камила айтай ма, десе, ол карантиннен шыққан кезіміз ғой енді. Ол кезде мен кәдімгідей 80 мыңды әрең табатын ғой айына. 80 мың теңгені. Мен сол 80 мың теңгені тауып тұрып Алматыға кетіп, оны 40 мың теңгесін квартираға төлеген ғой. Так что ол қиындықтар нормально, бәрі болады. Құрметті қонақтар, енді алтын уақыттарыңызды бөліп бүгінгі студияға келгендеріңізге алғыс білдіреміз. Өте құнды ақпараттармен бөліскендеріңізге алғыс білдіреміз. Еңбектеріңіздің жемісін көріңіздер. Рахмет сізге де. Құрметті көрермен, осымен бүгінгі шығарылым тәмам. Бүгінгі пайдалы ақпарат кәдеңізге жарады деген ойдамыз. Жан тәніміз қуатты, әр күніміз шуақты болсын. Келесі кездескенше аман есен болыңыздар.